Бүгін Нұрсұлтан қаласында өткен әлеуметтік министрдің халықпен кездесуінде өткендегідей митингке шығып, мемлекеттен әлеуметтік көмек пен пәтер сұраған ашулы аналардың қарасы байқалмады. Сапарбаев мырза барлығын шақырдық, тіпті әлеуметтік желілер арқылы хабарландыру жасап, ақпараттандырдық деп ағынан жарылды. Ал атаулы әлеуметтік көмек жөніндегі сауалдардың дені өңірлерден тек онлайн байланыс арқылы түсіп жатты. Министрдің өзі атаулы әлеуметтік көмекті бөліп беретін мамандардың жұмысын қатты бақылауға алған сыңайлы. Ауыл тұрғындарының бірі бізден чек талап етті деп министрден түсіндіріп беруін өтінді. Жемқорлықтан сескенсе керек, Сапарбаев мырза кей өңірлерде осылайша бақылауды күшейтуге тура келді деп жауап берді. Бірақ кездесу кешінде зал халыққалық толмады. Өткендегі ақорда мен министрліктің алдына жиналған ашулы аналар бұл жолы кездесуге келмеген сыңайлы. Бәрлігін айтылған, ақпарат туралы хабар берілген, неге қатыспаған, мен барсаң істерінде, мен қайдан білейін.